Иә, дәл осындай көп қабатты үйдің жертөлесін мекен еткен жетімдер қаншама. Башқұрт жазушысы Айгиз Баймұхаметовтың «Көше балалары» кітабын оққанда бірден өзіміздің «Жетімдер» фильмі есіме түсті. Бірақ бір балада анасы бар бола тұра көше баласы атанса, ал келесі балада анасынан айырылған өгей әкенің қыспағына шыдамаған баланың көше баласы атануы. Жазушыны біз «Тастамашы ана», ертегісіз жеткен балалық шақ шығармаларымен білеміз. Автор қаңғыбас балалардың тақырыбын бірнеше жыл зерттеп, сондай балалармен сөйлесіп, тілдесіп барып, олардың сан түрлі тағдырларын саралап, зерделеп барып, осы шығармасын жазған. Басты кейіпкер Данил әкесінен айырылған шағында алаңсыз өмірінің күні де біткен еді. Шешесінің сыбайлас бөтелкелестерінің күнде үйіне алып келгеніне, қорлық көрсеткеніне шыдай алмаған Данил үйінен кетуге бел буады. Осылайша өзіне жаңғақ пен сыған атты екі тағдырласын жолықтырып, жертөлені мекен етеді. Күн көрістің амалы деп базарда түрлі ұрлыққа түсіп, бір сәт жанын тынышталдыру үшін ішімдік те ішеді, желімді иіске үйренеді. Иә, айта берсек, көше балаларының басынан өткен қиыншылықтары аз емес. Ана мейіріміне махрум қалған жас балалар сонымен қатар өмірдің ауыр сынақтарымен де бетпе-бет келеді. Бұл өмірде барлық бала бақытты болғысы келеді, бірақ қай кезде өмірінің астан-кестеңі шығатынын ешкім біле бермейді. Деректерге сүйенсек, жетімдер үйіндегі 80% баланың анасы бар. Қалайша ана атаулы адамзат өзінің баласына безбүйрек бола алады? Ал жанары мөлдіреген бұл сәбилердің көзінде бір ғана сұрақ, бір ғана арман бар. Бұл анасын бір рет көріп, ыстық құшағына ену. Қоғам дерті болған бұл мәселенің шешімі қандай? Жауабы бар ма? Өмір қандай, иә? Ата-анасының мейіріміне бөленіп, жылы үй, ыстық тамақ жеп отырған қарапайым нәрсе болып көрінуі мүмкін. Ал мұның басқа балалар үшін қол жетпес арман екенін түсіну үшін мына қолымдағы кішкентай кітапты оқып шыққанның өзі жеткілікті. Өмір қысқа, жақындарымызды барында бағалайық.